Не үшін еркек боди массажға барады қыздар? Себебі ол өзінің әйелінен ала алмаған ләззатты сол жерден алғысы келеді. Негізі боди массаждың харам және халал деген түрлері бар. Боди массаж ол еркекке рахат сыйлайды. Сәлем алтындарым, бүгін көпшілік әйелден келетін осы боди массаж жайында, тіпті еркектер де боди массаж жайында сұрап жатады. Өкінішке орай қазір жезөкшелердің бизнесі тоқырауға ұшырағандықтан, енді оны бұрынғыдай притондар емес, басқаша бір түрін ашып, боди массаж деп ашып қойды. Яғни, былайша айтқанда боди массаж бұл заңдастырылған проституция десек те болады. Және көптеген еркектер шатасады, және оған айтады, боди массаждың харам және халал түрі бар дейді. Ешқандай боди массаждың халал түрі жоқ. Естеріңізге сақтап алыңыздар. Сіздің некелеспеген әйелдің денесі сізге харам. Ешқандай боди массаж халал бола алмайды. Осы бір нәрсені есіңізге прям құйып алыңыз. Ол проституцияның бір түрі, яғни келіп сізге ақша төлегеніңіз үшін өзінің денесімен жалаңаштанып, сіздің жалаңаш денеңізге майды жағып, оның бойымен сырғанап, көтенімен, емшегімен сырғанайттағыны сізге массаж жасап береді. Енді төлеген сомасына байланысты с проникновением, без проникновения, то есть жыныстық қатынас ары қарай кіргізеді, немесе кіргізбейді, болады, болмайды деген сияқты сіздің төлеген ақшаңызға сәйкесінше сізге қызмет көрсетеді. Яғни қыздар боди массаж халал екен, просто күйеуім барып массаж жасайды екен деп құлақтарыңызға былай іліп қойған лапшаға сене бермеңіздер. Ал ер азаматтар, сіз уже харам тірлікпен айналысып жатқаныңызды біліңіз. Әрине өзіңіздің еркіңіз менің видеомды көріп ол харам екен деп тыйылып кететін адам да болуы мүмкін. Бұрынмен жасап жүрген адам оттапсың деп айтуыңыз да мүмкін. Әрине өзіңіздің еркіңіз, дегенмен әйелдің дене мүшесі, яғни бет жүзі және қолдар, аяқ қолынан басқа дене мүшені көрудің өзі еркекке харам, әйелге де харам. Сондықтан кейде боди массаж ол тек қана массаж жасаса, ары қарай еркек жыныс мүшесін кіргізбесе, ол халал деген нәрсе, ол өтірік дүние. Оған сенбеңіздер. Маған сенбесеңіздер, діни адамдардан, молдалардан сұраңыздар, діни пәтуаларды оқыңыздар. Өйткені кейде молдалар да дұрыс ақпарат бермеуі мүмкін. Бірақ енді өзіңізде логически ойласаңыз, әйел адамға жалаңаш денесін еркекке көрсету ол харам тірлік. Сондықтан қыздар, жігіттер оған алданбаңыздар, боди массажға бармаңыздар. Тіпті қазір әйелдерге арналған боди массаж да бар. Еркек адам майды жағып, өзінің жалаңаш денесімен, мүшесімен әйелдің денесіне массаж жасап береді. Оның барлығы зина, яғни харам тірлік. Ертең ол тірліктеріміз үшін Алланың алдына жауап беретінімізді ұмытпайық. Және көп адамдар ойлайды, боди массаж арқылы жыныстық жолмен жұғатын инфекция жұқпайды деп. Одан да қыздар жұғады. Сіздің денеңіз, әйел адам мысалы, сіздің денеңізбен ягодицаларымен, қынабымен сіздің денеңізді сырғанаған кезде сол микробтар сіздің денеңізге кірсе, оның выделениясы арқылы жалпы қынабында тұрған микробтар сіздің денеңізге түссе, жыныс мүшеңізге келсе, ол сізге жұғады, по-любому жұғады. Сондықтан боди массаж жасаттым, маған инфекция жұқпайды деген ойдан аулақ болыңыз. Әйел болсын, еркек болсын, боди массаж арқылы сізге жыныстық жолмен жұғатын инфекциялар жұғуы мүмкін. Сақ болыңыздар. Жалпы боди массажды енді Қазақстанда, қазір Алматы, Астана сияқты үлкен қалаларда сондай салондар ашылып жатыр. Боди массаж деген рекламаларды да толып тұрады. Оның барлығы, былайша айтқанда, заңдастырылған проституция. Басқаша оларды айта алмаймыз. Сол енді боди массажға барып жүрген ер азаматтар болса, осы жерге комментарий қалдырыңыздар. Сіздерге сол нәрсе соншалықты керек па? Не үшін барасыздар? Не үшін еркек боди массажға барады қыздар? Себебі ол өзінің әйелінен ала алмаған ләззатты сол жерден алғысы келеді. Негізі өзіңіздің әйеліңіз болса, боди массаж курсына жазыңыз, үйренсін, сосын әйеліңіз жасап берсін. Неге сіз уже Құдай рұқсат беріп тұрған өзіңіздің жарыңызбен сол нәрсе тірліктер жасамасқа? И әйелдер қауымына айтқым келетіні, күйеуіңіз ләззатты басқа жақтан іздеп жүргенше сіз беріңіз. Сіз әйелге де ұнайды боди массаж, күйеуіне массаж жасап, екеуінің әдемі жыныстық қатынаста болуы, сіз оған жасаңыз, ол сізге жасасын. Ол халал тірлік. Екеуіңіз бір-бірлеріңізге жасасаңыздар. Екеуіңіз өйткені әйел және еркек некелескен жарсыздар. Жасаңыздар, ләззат алыңыздар, басқа жақтан ләззат іздемеңіздер. Қыздар, біздің осындай қызықты тақырыптарды бойынша тегін сабақтарым, жыныстық сауаттылық бойынша және ақыл сабақтарым туралы ақпарат алғыларыңыз келсе, менімен кері байланысқа шыққыларыңыз келсе, біздің Instagram парақшаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз Instagram және TikTok каналдарында да бармыз.
және біздің осы YouTube каналға да тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Жай ғана видеоны көріп өтпеңіздер. Лайк немесе дизлайк басуды да ұмытпаңыз.